Армыстар, Қарашанақ телеарнасының көрермендері, сіздермен бірге мені Өтепберген Қарасай. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легіне зер салыңыздар. Алдымен қысқаша шолу жасайық. Ақсайда ашық әкімдік шарасы өтті. Стритлифтингтен аудандық біріншілік. Бүгінде ғашық әкімдік шарасы Орал қаласында және аудан мен ауылдық жерлерде азаматтарды қауылдау ұйымдастырылды. Ақсай қаласына Батыс Қазақстан облысының әкімінің орынбасары Бағдат Әзбайып пен Бибігүл Қонысбаева, сондай ақ аудан әкімі Санжар Әлиптің қатысуымен ашық әкімдік шарасы өтті. Шара осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Ақсай тұрғындарын мазалаған сұрақтар аз емес. Баспана жайы, жұмыссыздық, коммуналдық шаруашылық мәселесі, қоғамдық көлік және тағы басқа проблемалар. Қарапайым халық өздерін толғандырып жүрген мәселелерді айтып, ашық әкімдік шарасына арнайы келді. Соның ішінде көбін толғандырып жүрген баспанаға қол жеткізу. Төрт балам бар, баспанам жоқ. Қызым инвалид. Өшірте тұрмын. Құдайға шүкір, қазір бір вақты көмек берді маған. Оған рахмет беріп атқанына. Сосын мына үйдің өшіртінде 114 болып тұрмын. 114-ші ол инвалид қызбен. Енді жаңа осы бастықтарымыз сөйлесіп жатырмын. Қарастырамыз деді. Мына СПТ-дан Алла қаласа сот болып жатыр. Ертең көмектер болса қарастырамыз, апа береміз деді. Оған рахмет. Билік пен Бұқара аудандық мәдениет үйінде ұйымдастырылған шараға тұрғындар билік өкілдерімен осылайша бетпе-бет жүздесті. Әдетте бұған дейін тұрғындар әкімге жолығу үшін алдын ала қабылдауға жазылу қажет болатын. Қарапайым азаматтар көкейлерінде жүрген сауалдарға жауап алды. Шара осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Көбінесе сол үй мәселесі, одан кейін ЖКХ жағындағы мәселелер туындап жатыр. Сол үшін біз өзімізге жазып тез арада шешілетін мәселе, оңында сразу жауап беріп атамыз. Өзімізге ден шешілмеген мәселелер келешекте жүрді. Например, білеміз көнді, үй мәселесінде Ақсай қаласында 2000-нан астам халық тізімде тұр. Ол енді бір күнде шешілмейді. Адамдар кеп сұрап атыр, қашан болады, үй салынып атыр ма, салынып атқан жоқ па. Енді біз 2000 биылғы уақытта келесі жылға осы аренда жүйелі деген бізді нақты осы мұқтаж адамдарға, жағдайлары жоқ адамдарға үй салу бастадық. Оның жобасы дайын, республиканы қаражат, осы жергілікті бюджеттен, республика бюджеттен қаражат бөлініп, келесі жылға бір үй салынады 120 пәтерлі. Ашық әкімдік шарасына Батыс Қазақстан облыстық энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасы, еңбек инспекциясы бойынша басқармасы, табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті, облыстық құрылыс басқармасы, облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар басқармасының басшылары келді. Сонымен қатар Бөрлі ауданының мемлекеттік мекеме басшылары, шетел компаниясының өкілдері қатысты. Мұндай шара алдағы уақытта жалғасын табатын болады. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожаев, Қарашығанақ арнасы. 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күніне орай стритлифтингтен аудан біріншілігі өтті. Алғаш рет өтіп тұрған жарысқа спортшылар жас ерекшеліктеріне қарай сынға түсіп өзара бақ сынасты. Елбасының өзі салауатты өмір салтын қалыптастыру тұрғындардың жаппай спортпен айналысуына мүмкіндік туғызу керектігін жиі айтып отырады. Ауданымызда спорттың әр түрінен жарыстар жиі өткізіліп тұрады. Кеше ғана Ақсай спорт кешенінде спорттың стритлифтингтен аудандық біріншілігі өтіп, оған шымырда білекті жігіттер қатысты. Ауданымызда алғаш өткізіп отырған сайысты Ақсай мәдени бұқаралық ұлттық ат спорт кешені ұйымдастырған болатын. Жарыстың ашылуында дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Арман Исант пен спорт ардагерлері сөз алып, барша қатысушыларға сәттілік тіледі. Жас ерекшеліктеріне қарай бақ сынаған спортшылар арасында оқушылар, студенттер, спортты серік еткен жастар және де спорт ардагерлері де бар. Бүгін біздің Бөрлі ауданында әртүрлі жас арасында бірінші рет кереге тартылып, сосын параллельді арыста тартылуға беліне кір байлап жарыс өтіп жатыр аудандық президенттің жүлдесіне. Осы жарыс бізде ауданда бірінші рет өтіп жатыр ардагерлер арасында, жастар арасында.
Аталмыш спорттың ерекшелігі сол, турникке тартылып тұрған әр спортшы беліндегі гіртасымен бірге көтеріліп, өзінің күштілігін әрі ептілігін көрсету қажет. Ауданымызда алғаш өткізіп жатырған сайыстың бұл түріне әсіресе жастар көптеп қатысып жатыр. Бүгін осы Ақсай қаласында ең алғаш рет стрит воркинг атты спорт сайыс түрі жүріп жатыр. Бұл Ақсай қаласында ең алғаш рет болып жатыр. Және де бұның гіріс басқа спорт түрінен айырмашылығы, негізгі айырмашылығы, яғни бұл жерде өте ерекше спорт түрі, яғни біріншіден өз адам денесіне темірді байлап, және тартылу керек, көріп отырғандарыңыздай ғой барлығы. Ал екіншіден бұл Ақсайда алғаш рет отыр, және де мен өз атымнан спортшыларға сәттілік тілеймін. Мен бұл спорт түрімен көше турникқа біреу сағасып жүргеніме сол құттай кезінен бері айналысып келатырмын жайлап. Көптеу болмаса да жайлап істеп келатырмын. Бұл жарысқа мен ешқандай дайындалмадым. Спортқа кішкентайымнан жақынмын. Көбінесе бос уақытымда спортпен және де басқа заттармен көп айналысамын. Жарыста көп қиыншылықтар болды. Гердің ауырлығы және де өзімді кішкене сабыр сақтап, өз-өзімді ұстадым. Осы сайысты жеңемін деп келдім. Басты үмітім сол жеңу. Және де басқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Жалпы бұқараны спортқа тартуда спорттың сан түрін қамту жолға қойылса, біздің ауданымызда бұл жұмыстар жүйелі жолға қойылып отыр. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Әр күніміз шуақты, ұрпағымыз қуатты болғай.